Айран қатық сүзбе, ірімшік балғаймақ, қорықты көмбе құрт. Қазақтың бұл ұлттық тағамдарының кейбірін білсек те, біразының аталуы да жасалу жолы да ұмыт қалған. Алматыда Наурыз мерекесі қарсаңында ұмыт қалған ұлттық тағамдарымыз жаңғыртылып, жасалу жолы көрсетілді. Қазақтың ұлттық тағамы дегенде бауырсақ, етпен Наурыз көжені айтып шектелетініміз бар. Ал шын мәнінде байырғы көшпелі халқымыз қуаты жоғары құнарлы тағамдарды көп пайдаланған. Солардың бірі көмбе. Тағамның бұл түрін бабаларымыз жол үстінде ыдыс жоқ кезде жерді қазып, от жағып жас етті істікке іліп, бетін жауып пісірген. Қазір заманауи әдіспен көмбені қыш құмыраға пісіруге болады. Шоқтың қызуымен ішіндегі ыдыстағы су арқылы ет буланып, дәмді болып піседі. Біздің мақсатымыз соны қайтадан жандандыру. Ол деген бір жағынан біздің ауыл шаруашылығының дамуына, екінші жағынан ұлттың денсаулығы, үшінші жағынан ол халықтың патриотизмін көтереді. Және де ол деген ол және бизнестің көптеген түрін ашады. Қазақта құрттың 10 шақты түрі бар. Сықпа құрт, ежіге құрт, езілген құрт, май құрт. Солардың бірі жарма құртты жасау үшін айранды сабада пісіп, майын алып қайнатқан соң құртты үлкен домалақ етіп жаяды. Дастарханға берерде жарып, жеуге ыңғайлы етіп қойылады. Жарма құрттың ұсақ жайылған құрттан өзіндік ерекшелігі бар. Жарма құрт деген үлкен қып жаяды. Сосын кейін іші жұмсақ болып тұрады. Және үлкен жайғаннан кейін іші көп қатып кетпейді. Сол үшін жарма құрт деп атайды. Жарма құрттың деген пайдасы өте көп оны. Бұрынғы көшпелі ата бабаларымыз өте көп керектенген, көп пайдаланған және калцийге өте бай ол. Пробиотик деген про деген за, био деген жизнь, за жизнь. Адамның өмірін ұзартады деген сөз. Сонда пробиотик не дегенде? Ол мына қышқыл тағамдар. Мына ол айран, ол шұбат, ол қымыз қазақтың өскелең жастары ата бабасының құмарлы тамағынан нәр алуға тиіс. Сонау ғасырлар бойы әжелеріміз, апаларымыз сақтап келген. Соны қайтадан жандандыруға тиіс. Сонда ұлтқа деген патриоттық сезімі өзінің махаббат оянады, құрмет оянады. Күнделікті ішіп жеген астың адамның болмысына әсері барын ғалымдар әлдеқашан дәлелдеп қойған. Ұлттық тамырдан ажырамас үшін өз елін, жерін сүйетін ұрпақты тәрбиелеуде ұлттық тағамдарды білу маңызды дейді мамандар. Гүлжан Көленқызы, Ғани Бекенов, 24 кезет, Алматы.